Керу Кавказ Өкімет Академиядың негізінде Аскер оқу орталығы ашылды. Татарстан Республикасында Россиядың СМИ елшілері үшін Сауле Россиялық форумы ұзды. Симферополь қаласында язушы Юнус Қандамның мерекесіне бағысланып, кітаплар выставкасы ұзды. Салам алейкум, сыйлы телеқараушылар. Эфирде Қараша Шекеш Үкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң хабарлар. Керу Кавказда Үкімет Академиядың негізінде Аскер оқу орталығы ашылды. Амаламада республикамыздың басшысы Рашид Темрезов ортақшылық етті. Қараша Шекеш республикадың қайбір йоғар оқу отанының негізінде Аскер оқу орталығын ашу бойынша сөз көптен бербетін бар еді. Бірнеше йыллар артта йұртымызда сол ойды яшауға ендіру бойынша игі әлдер түзілді. 2022 йылдың соңында Россиядың правительство басшысы Михаил Мишустин 16 йоғары өкімет оқу отанлардың негізінде оқу орталықларын ашуға бұйрық берді. Олардың санында Керу Кавказ Академиясы да кірді. Айтпаға Қараша Шеркеш республикада Аскер оқу отанын түзуге қарарды республикадың басшылығы ем оқу отан біргеле салған. Ол затты Минабарона демеулеген. Орталықты ашу амаллама академиядың тәрбиеленушылары, айрым спецоперацияда янларын берген ясларымыздың естелігіне шешекей салудан басланды. Поздравляю вас с официальным открытием центра и началом первого учебного года в его истории. Мен сізің барыңызды орталықтың ашылуыман, бірінші оқу елі басланыуыман құтлайман. Ясауқады патриотлық кепте тербиялау бойынша бұл отан икон орынды тутяк. Молодежи на примерах наших доблестных и мужественных защитников Отечества, которым был и остается в нашей памяти герой России Каномат Баташ. Ендіден алып, академиядың студентлері аскер кеспілеріне оқымаға, оқудың ызында диплом мамбіргесіне аскер билетін алмаға мұрсатлар боляқ. Амаламадың қалавында илғанлар оқу бөлмелерді оның материал техника яғынан әжетсізлеуді тешкерділер. Наработан определенный методический материал. Сейчас материально-техническое обеспечение учебного процесса. Оқу бойынша айрым методикалар бізді айлақ бай. Аскер сауыт-садақ алатлар бойынша бар затты толы. В подразделениях, за исключением, ждем поставку военной техники. Ну, это начнется уже со второго курса обучения у них, поэтому у нас время еще есть. А база уже подготовлена, то есть ангары для размещения учебной аудитории подготовлены. И, в принципе, у нас уже проведены первые занятия. Академиядың негізінде ашылған оқу орталықтың етекшісі Қанамат Баташевтың інісі Мурадин Баташев болады. Ол бізге орталыққа түсер үшін қайдай есық йорыққа тиісілі болма керек ақында айтты. Первое условие – это возрастные ограничения. Біріншілі, ясы бойынша студент 25-ке дейін яраулы болма тиісілі. Екіншілі, біз запастағы әскершілерді әзірлейміз. Сонан себеп, студент академиядың қайбір институтында оқыма тиісілі. Қыстағы сессиядан соң язылықта біз орталыққа бірінші курстан оқушыларды айырып басылақпыз. После зимней сессии, то есть окончания первого семестра, мы весной среди первокурсников начинаем отбор. Рабет Кокова, Артур Мықцы, Али Бастанов, соңғы хабарлар. Сартамбыз айының 28-ден 30-на дейін Татарстан Республикасының бас қаласы Қазанда Россиядың СМИ елшілері үшін медиа орталығы болды. Мында көлемлік білдіру амалларының Сауле Россиялық форумы өзді. Форумның құлығында Қарашай Шекеш Республикасынан Ноғай Дауысы М. Қарачай газеталарының бас редакторлары Алтынай Атуова М. Салима Каракмазова қатынастылар. Форумның құлығы бойынша Рабиат Кокова хабарлайды. Ноғай Дауысы газетасы халықтың дауысы, мүлетіміздің аң-аңламлық маданиятының от яғасы болады. Ноғайымыздың тарих қазынасы, халқы яшауын көрсетуші, халыққа алал қызмет қылып халықтың дауысын эстретаған баспа амалы Ноғай Дауысы газетасы болады. Соңғы йылларда Ноғай Дауысы газетадың журналистлері СМИ-лердің көплеген
форумларында қатнасадылар. Сонда елғысылар Қыралымыздың әмкеру Кавказдың алдышы смелерінің елшілерімен айқаспаға, сұлыппан бөліспеге амал береді. Дейді Ноғайдаусы газетадың бас редакторы Қарашай Шеркеш, республикадың сыл журналисты Алтынай Атуова. Онда бізді, дұрыс айтсаң, бізім министр Мұрат Мұхарабиевич Есенеев, ол еверді. Барыңыз, сіз бармай болаптыз, неге десе программасы бек қызықлы, ол бек ару форум, өзіңізді көрістірсіз, міне бізім смилерін ақына айтарсыз, ондағылар манды айқасарсыз, онда қайды құлықлар етелер олар, не зәді яңылықлар бар, онды біліп, қайтып бізге де мында айтарсыз деп, міне қоймай, міне мені Ноғайда осы газетадан Қарашай газетаның редакторы Салима Хасанына Қорқмазовады екеумізді йоландырды. Сау болсын, барғанымызға өкінмейміз, неге десе, бек қызықлы, бек ару, бек манелі форум озды. Біз барғанлай, бізді бек хош йоқладылар форумның ұйғынлаушылары. Бетінде біз бек сүйіндік, бізді Ноғай деген ателге әкеттілер, сонда бізді орнастырдылар. Бізге бек ярады, дослық үй деген ерге әкеттілер бізді екінші күн. Орысша айтқанда дом дружбы народов Татарстана. Онда міне 40-тан артық мүлеттің офислары, орысша айтқанда офислары бар. Көтіресті ярасық, сон мүлеттің кепте ярастырылған офислар. Икон конференц залары, данелері, міне сол 5 этаж, құрысо тематика, халқылар ара дослықтың несі. Сол бек ару бізді сол үйдің иконы экскурсия етті, көргісті, сонда отырып біз неттік, айқастық, басқа аяқтан келгендерменде таныстық. Бұл форум 2005 жылдан алып озғарылады. Онда 30-дан артық регионлардан икон мүлет смилерінің басшылары белсенділік қатынасадылар. Олар сұлыппан бөліседілер, мүлет политикасында журналистілік ұсталықларын игілендіреділер. Амаламадың пленарлық иығылысында бізім елшілер Қарашай Шеркеш ерінде мүлет смилерінің әлі ақында хабарладылар, докладылар еттілер. Форумның өзігі 3-ші күн болды, ол пленарный заседание. Ене сонда біз өзімізбен докладыларға кеткенік, о докладыларды әзірледік, мында министрімізға да, министерствада да көргістік. Докладлардан басқа видеопрезентация деп, міне сауылыңыз телерадиокомпания, сіздің құлықшылар бізге ярдам еттілер. Бізім республикада шығатаған газета, журналлардың ақында, телевидение ақында сонда икон роликті әкетіп, икон презентация еттік, сонда жиылған әдемлер, көрділер доклад еттік. Салима Хасановна, ода икон доклад етті, мен доклад бізім міне, журналлар газетадың ақында, Кунацкая деген проектің ақында, со дослыққа қаратылған проект, міне бес газет, бізде 5 елдан артық сондай проект бар, со проектің ақынан айттым, ода бек ярады міне. Дұрыс манда смилер ортақ мүлет бірлікті біріктіруде этникалық этнокультуралық түрлілікті сақлауда икон ярдамшылар. Сондай болып, форумда туған тілдерді сақлау бұзғыншылықлы идеологияға қарсылық ету өзге сұрауларды көтерділер. Форумның қатнасушылары үшін қызықлы амалламалар, экскурсиялар, көрсетпелер ұйғынланған еді. Біз салой Қазанды қыдырдық көрсетілер бек әлемет ярасық қалай екен. Бек әлемет өрлінеді, тағы да өрлінейік. Неге десе, бек Татарстанда міне орысша айтқанда деловой адамдар тұратанын көрінеді. Олар міне бізде жиындарда міне бір тақиқаман басланадылар, со тақиқаман құтылады. Бір кешігіп те болмайды, бір заманымен болады көтерезатта. Олар бек сондай адамдар екен, өздері қонақ сүйер адамдар ярады бізге. Бізді де бек қайым біздің жақтан болғанға ма, көтере қонақларды бек қош көріп сүйділер. Оннан сол культурный программаның ішінде бізде оларда икон дворец етілген екен ледовое шоу Алины Загитовой деп өздерінің несіте олимпийская чемпионка бек өктемсейлер онда да әкеттілер о өзі бар еді өзі де нетті программасын көргісті о да бізге бек ярады. Ну, Казанский Кремльге бармай боляқты онда да бардық онда да көрдік.
бек ярады, айтағым күтірі бек ярады. И мне не де оларда Татмедиа деген икон, со журналистлер нелер бар, агентстволары. Белгий конкурс етедлер, солар ман тар байланысты тұттық, мне сөйлеу келгеміз, олар икон конкурслар үйінлайдылар, со конкурсада да қатнасқымыз келеді. Мінерді айтып озуым келеді, біз онда қатнасқамыз. Бізде 2005 жылда уже со конкурста қатнасып, Крымханда барып келді Казанда. 2007 жылда Мадина Нижевада барып келді Казанда. Онда олар теплоход панда қыдырып, ол көтіріп бек ару форум болған еді. Ну, мне менде бардым мына жылда. Олар мына жылда 10-шы форум тоқтаптымыз деділер. Тағы да етек біз, тағы да етек біз форумды. Мұтылмас сезімлер үйрегімізде Қазанның тарихлық ерлерін, солардың арасында Қазан Кремлін, Ұлы Күл Шариф мешітін, Даңқыл Сүйінбеке башнясын йоқлаудан қалдылар, дейді баспа амалының басшысы Алтынай Атуова. Әлбетте мен біріншілей Сүйінбеке минаресіне бардым, соны көрдім. Соны қасына барып, о керпішлерді көрсең, о бұрынғы-бұрынғы керпішлер, сезімдерді бір басқа. Рабят Кокова, Ренат Муков, соңғы хабарлар. Яңы оқу елінің бастануымен Еркін Шақар поселогында әрекетлейтін Аграрлы технологиялық колледжінде өз есіктерін ветеринария бөлігі ашылды. Яңы бөліктің күнделік ісімен танысып, онда кеспідің сырларына үйретулер ақында толысынша алдыдағы репортажды. Аграрлы технологиялық колледжі 90 елдан артық заманның бойында тек республикамызды туыл Саулай Керу Кавказды ауыл хозяйства тармағының көплігін түрлі ұсталарымен әзірлеп келе жатыр. Оқу отанының басшысы, халқымыздың қайратлы, ембажарымлы әдемі Азамат Матакаевтың қанығыслы әрекеті арқалы, баленші елдердің бойында колледж өз құлығын тебенлі бардырады. Яңы оқу елдің басымен мында ветеринария бойынша бөлік ашылды. Бұл яңы елда бізі ашылды яңы ветеринария корпус. Сау осын бізім директорымыз Азамат Ибрагимович Матакаевқа. Бұл елда ветеринарияға поступат етті 16 бала. Ну, наверное, олар целенаправленно выбирать етті о профессияды. Поэтому я даже сүйінемін, что все-таки балалар бар екен, ондай профессия поступать етпеге. Ветеринария, мен ойлайым, что о керек профессия. Көп адам сақлайды мал, бізде сельский местности. Мал сақлайды, жан сақлайды, поэтому, наверное, етпейді ветеринарный специальностьтан докторлар. И сонсын да көп адамды сүйіндірек, то, что у нас будет көп специальность. Әлбетте, қайсы тармақты да алып қарағанда, кадрлардың сұраулары бұлындырды айлақта өткір болып қалады. Сол себепті де колледжде бөтенді сирек кесіплердің ұсталарын әзірлейділер, емкен яшау юлларына шығарадылар. Бұл аяқ ветеринарларды әзірлеу үшін оқу отанында бәрі де оңайлықлар түзілгенілер. Бірінші күннен алып студенттердің малылардың саулықларын беркітудің бәрі де сырларына әр яқлы үйреттеділер. Бұй өнілісті икон қосымды Ноғай районының ветеринар станциясының басшысы Беки Мусабеш Кумуковта етеді. Мен басында айтып ұзайым, мен начальник районы ветеринарной станции Ногайского районымын. Ашы, о, сөлі 2-2 сентябрьде былайда Еркін Шақар поселогында аграрный технологический колледжде ветеринарный факультет аштық. Ол затты менің білімімше даже 10-15 жыл артта ашылған болса, көп сұрауларды шешпеге памады дегеді. Сөлі бізде бек ауыр қиын положение, именно орысша айтқанда қайдам кадровый голод жоқ, специалистлер жоқ, құлық өтпеген адамдар жоқ, бек есіл адамдар, уже есіл адамдар болып өтеді. Сондан себепті Азамат Ибрагимович Матакаевтің қайраттылығымен көп затты, көп сұрауды мынан айтып, етіп, мына етілген заттарды көресіз, өзіңіз көтеріңізде ашы на уровне республики конкурс объявить етіп, айтып, адамдарды шақырып, былайға яс-ясларды әрбір школман, әрбір районман сөйлеп, бір курсқа яс балалар, қызлар өзіңіз көресіз, соларды ағамыз. Емен сенемен сол балалар 2-3 жылдан, 4 жылдан құтлақтар, Алла қайтса,
бізде тұрған сорауларды, ветеринар сорауларын шешпеге бек ярдам етіклерді білемен. Бізде сөйлі 10 адамның орнына 4 адам қолу өтеді бізде. Адам жоқ. Асы еткенлерде уже есіл адамлар. Есіл адам бек ару, опытный адам, қолайлы адам қолуғы етсе. Но әрбір елда да коллективке яс адамлар кірсе оннан дару. Неге десең, сөйлі требованиеді басқа, көп зат ауысқан, компьютерная техника болған көп ерде көп неде. А есіл адамлар озатларға эспермеге қиын ауыр. А яс адамларды созатларға үйренеділер, созатларды біледілер. Вот. И есіл де опытын өзін яс адамға беріп, яс адамдана есіл де тыңлап, үйреніп, ақыртын барса, бек ару ойлағады. Сонан себеплі мен сөйлеуге мына етілген зат бек. Бек менің білімімше бек үшін бек туры етілген зат сенемен, что жылдан жылға біз набор етіп, жылдан жылға со етсе, сөйле қиын болса да, зато бір 4-5 жылдан бізде ветеринар вопросларды көп затлары решат етілік. Бізім құлықта етіспей болақ туып, потому что біз заран етеміз. Бізім планымыз неміз уже жылдың басында согласованный, запланированный. Біз уже білеміз найда зат етігімізді, анайда зат етігімізді. Біз қолымыздан кейін затты етіп, сөйлі шалысып, етеміз ауыр, сенеміз на мына етілген зат, мына ашылған факультет, байда аграрно-технологический колледжде шақарда бізге көп затты решат етпей памат етік деп. Міне биыл яңы оқу елінің басында Ноғай Мұспар районының жұртында, Еркін Шақар поселогында әрекет етен аграрлы-технологиялық колледжінде ветеринария бөлігі ашылды. Сосы берекетлі ем оңайлы оқу отанының басшысы Азамат Ибрагимович Матакаевтің күш салуымен, енді болса республикамыз яс ветеринар врачларымен толыстырылайық. Міне көріп тұрыс мем артында яс балалар, түрлі курслардың студентлері бүгінгі күнде яшауға әзірленеділер. Оларды әзірлеу бойынша мында өз құлықларын, өз ісілерін ару білген шынтысы мында солыплы оқытушылар кәрлейділер. Яс ветеринар врачларды яшауға әзірлеу үшін, кеспілі адамдар етер үшін мында бәрде оңайлықлар түзілгендер. Енді болса 1-2 жылдан сосы оқу отанының азбарынан республикамызда айтылған ветеринар врачларды шығарлар деп сенеміз. Асан Найманов, Али Бастанов, соң хабарлар. Яңларды Қырым Республикасының Симферополь қаласында белгілі язушы Юнус Қандамның 65 жылдық мерекесіне бағысланып кітаптар ярмалығы өзді. Соның қалабында табиат дүниесі деп аталған энциклопедиялық кітаптың презентациясы да болды. Толысынша алдыда репортажда. Қырым Республикасында өзгарлатан кітаптар ярмалығы қызықлы тарихлық елді өткен. Әр елді да Симферополь қаласында кітаптар выставкасы Қырым татарлардың белгілі адамдарына бағысланып озады. Озған елді выставка белгілі язушы, көшіруші Шакир Селимнің 80 елігіна бағысланған еді. Бұйылғы ярмалық зегенді шайыр көшіруші, ямағатшылық әрекетші Юнус Қандамның мерекесіне сымарланған еді. Амаламады Қарадыңыз студиясы ұйғылаған еді. Ярмалық әдеттегінше Қырым татар халқының гимнімен ашылды. Амаламада шайыр көшіруші ямағатшылық қарекетші Юнус Қандымның яшау язушылық ісіне бағысланған документалы фильмді көрсеттілер. Юнусың 65 жылығы қайт етежек мұз. Она бағышланып біз кітап азырладық. Оның ады «Хаялар ізлерінде». Бұл кітапқа Юнусының яңы шиырлері ве бұндан да ғайры чоқ елар девамында язған ве нешер етілген шиырлеріні топлап, бір сайлама эсерлер кебік шиырлер чешіт мевзуда. Севге, витанға севге, яресіне севге, халқына севге, ватанпервер севгесі. Ярмалықта көплеген балалар адабиятыда кен көрсетілген еді.
сондай болып сабилер үшін шығатаған арманчық журналды бар еді. Амаламада Солық балалар журналдың бас редакторы зегенлі қалемдасымыз Эдия Муслимова да өзі шығарған түрлі түсілі энциклопедиялық кітабын презентациялады. Ән біріншіде бұл 6-шы Қырым татар милли ярмалығы. Хош келдіңіз, тешкілячыларға машалла демек істейім. Аллах олай кетірсін әпсімізге, чүнкі біз кітаплар шығарамыз. Әбетте, біздің оқиыжыларымыздан бір диалог, яқын диалог олса, пек яқшы олыр әді деп. Бұл үміттен бұнда келдік, ве кітабымызды тағдим етеміз. Бұл кітап ақында біздің бір груп чалышты, ама ән біріншіде мен муарир оларақ, Стим, чох тешекір білдірме бізім спонсорларға, чүнкі олар қол тұтты. Бұл 10 кіші, олара әп садылары кітапта бар. Оның барысында көплігін баспа амалыларының бас редакторлары шығарған кітапларын кен көрсеттілер. Сол кітаптар выставкасында бірінші кере бізде қатынастық. Біз дегенім мәнесі, республикамыздың икон халқы ауылынан, халқымыздың белгілі адамдардың бірісі Ибрагим Кумуков, Казбек Индралиев, ем бұл садыралардың авторы барған етілер. Мұна керек кітаплар ярмалығы базар күн болды. Базар күннің кітаплар ярмалығын сансыз белгілі адамдар йоқладылар. Ярмалықта біз табиат дүниесі деп аталып, яңларда шыққан түрлі түсілі энциклопедиялық кітапты презентацияладық. Соның қаламында Сақаманлар Советінің етекшісі Ильяс Белялыққа Қозбергті де сауғаладық. Онан да басқа Новороссийск қаласынан бізді қош көріп алған замандасымыз Мубир Абкаровқа икон разылықты білдіре келіп, энциклопедиялық кітапты Иммаметекейдің яңы шыққан номерлерін бердік. Тіл милеттің байлығы. Тілі жоқтың халқыда жоқ болады дейді. Сөйткен заманда біз чалыспаға керекпіз. Бәрімізде түрк тілді милеттілер, біз қардаш милеттілер. Біз бәрімізде қыпшақ әйелден шыққан бір милет. Жүрегімізде бәріміздің де алал ниет болып, елде, тілде, дінде бірлік болса, біздің туған ана тілдерімізді, әдеттерімізді сақланып, біз өсіп, үйреніп барамыз деп білемін. Елбетте, бұл күндерде кітап шығару ол икон әрекет, икон іш болады. Амалама ертеңіктен кешке дейін өтті. Сонымен біргесіне ярмалық озатан банкет залының азбарында да сау күн балаларға қызықлы конкурслар, аттракциондар озғарылдылар. Асан Найманов, соң хабарлар. Алдыда сізді күн әлі ақында білдірулер сақлайдыр. Мен сізбен тағы да бір ема амаласамын. Яқшылықпен қалыңыз. Бұл 42 айының 16-сында Қарашай Шеркеш Республикада күн аралас бұлытлы, ямғор. Шеркес қаласында кеші ауа 12 градус, күндіз 25-ге дейін. Ноғай районында күн аралас бұлытлы, кеші 15 градус, күндіз ауа 25-ге дейін елінеқ.